Теңіз кенішіндегі апаттың себебін арнайы комиссия анықтайды. Қаза тапқандар мен зардап шеккендердің отбасына қажетті материалдық көмек көрсетіледі. Мұны облыс әкімі айтты. Бүгін кенішті жарылыс болып, мердігер мекеменің екі қызметкері қаза тапты. Олар 85-ші жылы туған Жылой және Исатай аудандарының тұрғыны. Ал жарылыстан зардап шеккен үш қызметкердің бірі Қызылорда өңірінің тумасы. Жарақат алғандарға медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Жамбасы сынып, аудандық ауруханаға жеткізілген бір жұмысшы үйіне шыққан оқиғаға қатысты облыс әкімі Серік Шапкенов шұғыл жиын өткізді. Оған Теңіз Шевройл, төтенше жағдайлар және полиция департаментінің өкілдері және жауапты басқарма басшылары қатысты. Облыс әкімі қаза болған жұмысшылардың туыстарына көңіл айтты. Төртінші жарақат алған жұмысшы Жылой аудандық орталық ауруханаға жеткізілді. Ол кісінің жамбасы сынған жарақат алған. Оған да толықтай көмек көрсетіліп жатыр. Жағдай орташа тұрақты. Бесінші зардап шегуші кен орнындағы ТШО клиниканың медицина мекемесінің қызметкерлерімен, психологтармен психологиялық көмек көрсетіліп жатыр.